Баршаңызға сәлем достар. Бүгінгі бейнероликта назарымызда Quantum Wallet деп аталады. Бұл Binance, Bybit сияқты биржа. Бұның бір ерекшелігі, сіз осы жаққа регистрация өткеннен кейін сізге тегін түрде доллар береді екен. Сол бере ме жоқ па, қазір бірге тексеріп көретін боламыз. Бастапқыда бұны жүктеу үшін сіздерге көрсетпейтін, қай жақтан жүктейсіздер. Бірінші біз Google Play Market арқылы жүктеп алсаңыздар болады, немесе App Store арқылы, немесе өзінің app приложениесін Androidқа жүктеп алсаңыздар болады. Мен жүктеп алдым. Енді бұны өзімнің эмуляторыма қоятын боламын. Ол үшін мынаяқта мынаны басып о жаққа саламын. Міне мен Quantum Wallet-ті жүктеп қойдым. Бұл дайын тұр. Ресми сайтына назар салып кетейік. Бастапқыда бізде миссия Quantum Wallet создать инновационную платформу, объединяющую управление цифровым активом, платежи и интеллектуальное финансовое планирование. Яғни бұл биржа болып есептелінеді, бастапқыда айтып кеткен, және өздерінің основной видеоролигі бар, обзор, яғни таныстыру мақсатында көрсетілген. Мына жақта өзінің Quantum Wallet-ның плакаттары тұр. Бұл фотошоппен жасалған ба, әлде шын ба, өтірік па, бұл енді бізге кішкене беймәлім. Бірақ та бір жерден қарасаң шын сияқты. Бұл жақта қандай плюстар бар, сол жайлы айтылған екен. Және де өзінің белая книга, яғни әр кварталда қандай жобалар бар, жалпы жыл бойынша бұл жақта айтылған екен. Енді көре жататын боламыз, уақыт өте келе. Енді достар, сіздерге бұл жақта қалай долларды тегін алу керектігін көрсем. Қазір Quantum Wallet-ның приложениесіне кірейік. Бұл жақта создать кошелек деген түймені басамыз. Прочитано и принято деген түймені басамыз. Қазір көтеміз, қайтадан создать кошелек деген басайын. Пин-код ойлап табады екенбіз. Қазір пин-код мен бұл жақта жазып кететін боламын. Төменде птичка қоямыз да, төмендегі түймені басамыз. Сізге мына жақта 12 сандық сөз сізге почта береді. Осыны скопировать етіп аласыздар да. И мына жақта үшеуіне де қайтадан птичка қоямыз. Скопировать етілген мына жерде. Және өзіңіздің сид фразаңызды тексерістен өткізу керексіздер. Яғни сізден сұрайды, сид фразаңыз 5-ші сөзді қандай деп сұрап тұр. Бұл жақта fault менікі, және біріншісі қандай деп сұрап тұр. Оны да жауап бердім. Және де аяқта үшіншісі бізде QS деген басамын. Далее мына мен сәтті өттім, понятно деген басамын. Біз импортты жасадық. Енді кіргеннен кейін сіз сәтті регистрация өткен үшін сізге сату токені беріледі екен. Оны алу үшін пригласить деген кіреміз. Одан кейін мына жаққа код енгізу керексіздер. Бұл пригласительный кодты мен осы бейнероликтің описаниясында тұр, сіздер қоясыздар да, және отправить деген түймені басамын. Все, успешно деді. Артқа ораламыз. И мына қараңыздар, бізде 3000 сату токені берілді. Бұл $900 мен тең. Бізде қазір шотымызда $900 деп көрсетіліп тұр. Бірақ та бұны өкінішке орай шығара алмаймыз. Бар болғаны сізде осы сан тұрады, ал перевод деп жасайын десеңіздер, бұл жақта именно сату токені көрсетілмеген. Достар, өздерінің телеграм группалары бар. Осы жақтан сіздер жаңалықтарды о жақтан көріп өте аласыздар. 1375 оқырманы бар екен. Енді бастапқыда енді ғана ашылып жатқан жаңа жоба болып есептелінеді. Және Twitter аккаунты да бар. Twitter аккаунтқа да тіркеліп кетіңіздер. Бір кошелектің кореясын байқадым. P2P торговля деп тұрады. P2P торговляны бастаңыздар, мына жақта нет данных дейді, задача кірсеңіздер, сіздер бұл жақта задание саласыздар. Яғни Twitterға подписка жасап, соған сіз 1000 награда алсаңыз болады. Телеграмға подписка жасаңыздар, мысалы присоединиться деген басасыздар, начать взаимодействие, потом телеграмны тіркелесіздер, сол арқылы сіздер 1000 сату токенін аласыздар. Одан бөлек сіздер бұл жақта инвестиция жасай аласыздар. 3x немесе USDT арқылы қойсаңыздар, сіздерге 15% доход түсіп отыратын болады. Сұрақтарыңыз болса комментария қалдырып кетіңіздер. Сау саламатта болғанша.